Ay Mektep. Ага, караңызшы, таутайлақтың суретін салдым. Жақсы, бірақ сенің таутайлағың қысылып тұрған сияқты. Сен суретті салмай тұрып, жақсылап ойлануың керек еді. Не туралы? Дана, қағаз беті сен салатын суреттің үйі. Бұл үй суретіңе жайлы болу керектігін ұмытпа. Сен өз таутайлағыңды көлденең параққа сыйғызу үшін оның мойнын қысқарттың. Парақты тігінен қойып салғаныңда ол еркін сиятын еді. Түсіндім. Сонда салатын суреттің парақ пішімімен байланысы бар ғой. Дұрыс түсіндің. Сурет салмас бұрын ең әуелі өз суретіңе лайық парақ пішімін таңдап алуың керек. Сурет орналастыратын қағаз бетінің сыртқы түрі пішім деп аталады. Пішімнің түрлері көп. Мысалы, мына суретке қараш. Мұнда суретші ағымсалы Дзелханов қыздың бойын толық көрсетуді мақсат еткен. Сондықтан тік пішімді таңдаған. Қандай керемет? Сонда пішімнің қандай болатыны суретшінің не ойлағанына байланысты ма? Иә, мұнда суретші қыз жібектің тұла бойындағы сұлулықты оның жан дүниесін жеткізгісі келгендіктен оны көктемдегі жас құрақ үстінде жалғыз бейнелеген. Жібектің махаббатын, жан жылуын суреттен анық сезінуге болады. Мына суретте белгілі суретші Молдахмет Кенбаев кеңістіктегі еркін қимыл қозғалысты, самал желді көрсеткісі келгендіктен көлденең пішімді таңдаған. Осы суреттен бейне камерамен түсіргендей еркіндікті сезіне аласың. Суретші аттардың қозғалысын алыстан көрсетіп, кеңістікті суреттеуге көбірек орын қалдырған. Ал мынау танымал суретші Бәтима Зәуірбекованың шығармасы. Қандай сұлу қыз, бірақ мұңлы сияқты. Сәукелені қыз ұзатылып бара жатқанда киеді. Мүмкін мұңлы емес, толғаныста болар. Бұл суретте тік пішімге салынған. Сәукеленің пішініне қарай осындай пішім таңдалған ба? Мүмкін. Мына суретке қараңыз. Өте қызық. Евгений Сидоркин көкпарды дөңгелек түрде бейнелепті. Шындығында көкпар ойыны бір жерге дөңгеленіп жиналып қалу, айналып жүріп тартысудан тұрады. Сондықтан автор дөңгелек пішімді таңдаған сияқты. Мұнда да көкпар бейнеленіпті. Авторы Ерболат Төлепбаев. Бұл сурет шаршы пішімге салыныпты. Мұнда автор ат пен адамның бойындағы күшті бейнелеу арқылы дөңгелек тәріздес етіп толықтырған. Екі автор бір оқиғаға екі түрлі көзқараспен келсе де ұқсас пішім таңдаған. Демек, шаршы пішімге дөңгелек бейнелер лайық екен. Яғни, сурет әсерлі шығу үшін басты нәрсе парақ пішімі ғой. Сурет әсерлі шығу үшін тек парақтың пішімі ғана емес. Суреттің парақ бетінде орналасуын, яғни композициясында ойластыруын қажет. Композиция деген не? Композиция дегеніміз суреттің парақ бетінде әсерлі орналасуы. Меніңше, менің таутайлағым тік пішімге салынбай, мойнының қысқа болып қалғаны болмаса, парақта жап-жақсы орналасқан. Жоқ, сен таутайлақты қағаздың бір шетіне салғансың, ал екінші шеті бос қалып тұр. Сондықтан да сурет орнықсыз болып көрінеді. Бос тұрған жағы жеңіл тартып, ал сурет салынған жағы ауыр тартып кететіндей. Түсіндім. Мен таутайлақты парақтың дәл ортасына салуым керек екен. Олай да болады. Немесе суретіңнің екінші жағын басқа заттармен толықтырсаң қайтеді? Болады. Таутайлақтың алдына бір мая шөп салуым керек. Таптым. Бір шетіне тау салсам да дұрыс болатын шығар. Бұлай да болады. Ең бастысы композицияда тепе-теңдік сақталуы керек. Міне,
Енді сенің суретіңе қараған адам, әттең, мына жері бос қалыпты, немесе, мына жеріндегі затты мына жеріне ауыстырса ғой деп ойламайтындай, композиция толық сақталды. Түсінікті. Бұдан былай, бос орынды немен толтыратынымды ойланып салам. Аға, маған мына қабырға бос әрі көңілсіз секілді. Толтырып суреттер салайықшы. Жоқ, Дана, олай істеуге болмайды. Қайта лайық. Композиция. Сурет салмас бұрын, ең әуелі суретке лайық парақ пішімін таңдап алуым керек. Сурет орналастыратын қағаз бетінің сыртқы түрі пішім деп аталады. Ұзын суреттерді тік пішімге, ал аласа, әрі енді бейнелерді көлденең пішімге, дөңгелек бейнелерді шаршы пішімге салған дұрыс. Сурет әсерлі шығу үшін тек парақтың пішімі ғана емес. Суреттің парақ бетінде орналасуын, яғни композициясында ойластыруын қажет.